білім деңгейі өте мықты. Музыкалық бойынша мұғалімдер өте талантты және балалардың оқуына өте қатты қарайды. Республикалық болсын, әлем деңгейінде болсын. Онша көп демес, аз демес. Орташа, бірақ бұл әлі бастамасы деп ойлаймын. Опера онша күшті дамып жатыр деген айта алмаймын. Бірақ болашақта дамиды деген ойдамын. Армысыздар, ардақты ағайын, сенбілік кеште диалог бағдарламасы. Бүгінгі мейманымыз Ермек Серкебаев атындағы өнер колледжі музыкалық эстетикалық бейіндегі дарынды балаларға мамандандырылған мектеп-интернат кешенінің студенті Ақерке Абиева. Хабарымызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Ақерке, неше жасыңнан бастап ән айта бастадың? Мен өзім 7-8 жасынан бастап ән айта бастадым. Егер толығырақ айтып кетсек, өзім осы мамандықпен айналысқаным 12-13 жасынан бастадым. Ал жай өзім үйде, мектепте өзім үшін айтып жүргенім 7-8 жасынан. Жалпы алғаш рет үлкен сахнаға шыққаныңыз есіңізде ме? Ол кезде қандай ән орындадыңыз? Әрине есімде, онда мен 6 сыныпты оқып жүргем, 12 жасымда. Осы Ақан Сері атындағы филармонияда алғаш рет «Добры жук» дейтін әнді орындағам. Ол «Зошка» дейтін кинофильмнен. Сол менің ең алғашқы шыққан, сахнаға шыққан кезім. Қандай сезімде болдыңыз? Үлкен сахна, көрермен деген лық толы зал, е? Сахна сыртында тұрасың, қобалжисың басында, қорқыныш болады. Сосын сахнаға шыққаннан кейін барлығын ұмытып қалатын сияқтысың. Ішінен барлық қобалжу шығып кететін сияқты, тек қана сол әнге ішіне кіріп кетесің и сол тұра ойлайсың. Басқа ештеңе кірмейді басыңа. Жақсы. Жалпы өзіңізге өнер кімнен дарыған жанұяңызда ән айтатын адамдар бар ма? Бар. Ол менің әжем. Әжемнен дараған деп ойлаймын. Өзім кішкентай кезімнен әжемнің қолынан өскем. Әжем өсірді, үйретті барлығын. Әжем арқылы маған берілді деп ойлаймын соның барлығы. Жалпы әжеңіздің жанында отырып, әрдайым ән айтып отырасыздар, е? Ол сізге үйреткен ән айтуды. Әжеңіз болса, мүмкін шақырыстарда, немесе сахнада өлен айтты ма? Әжем жоқ. Өз үшін айтты. Өз үшін сол уақытта олай шығатын мүмкіндік болған жоқ. Шығып өзін көрсетуге. Бірақ құта оның үйренгені зая кеткен жоқты өлейм. Бәрі-бір артынан іс қалып кетті үйреткенімен. Жақсы. Неліктен біздің өнер колледжін таңдадыңыз? Неліктен өнер колледжі? Өйткені біріншіден онда білім деңгейі өте мұқты. Музыкалық бойынша мұғалімдер өте талантты және балалардың оқуына өте қатты қарайды. Сол жағынан және өзім алыстан келгендіктен интернатта тұруға өте қолайлы болатын. Сол барлығы қазіргі кезде музыкалық білім бергенде өте барлығы төлеп оқытуда, бірақ біздің колледж тегін барлығы. И сол жағынан да өте үлкен қолайлы болды өзімі, қолайлы болып жақсы болды. Бүгінде нешінші курстасың? Бүгінде екінші курста. Қандай мамандық бойынша білім алып жатсың? Академиялық ән айту. Сол академиялық ән айту мен классикалық тұрғыда өзімізді дамытудамыз. Жалпы осы өнер колледжін тәмамдағаннан кейін қандай жоғарғы оқу орнына түскім келеді? Әрине Алматы немесе Астана екеуінің біреуі. Әлі ол туралы ойланып жатырмыз. Қай жерде білім деңгейі мықты болады, сол жаққа түсуге деген ойдамын.
оқуды жалғастырамын дейсіз ғой, тоқтап қалмайсыз. Жоқ, шүкір. Бүгінге дейін жеткен жетістіктеріңіз бар шығар, түрлі байқауларға қатыстыңыз. Сол жайлы айта кетсеңіз толығырақ, қандай байқауларда өнер көрсеттіңіз, қандай жүлдеге ие болдыңыз? Байқауларды қатыстық, республикалық болсын, әлем деңгейінде болсын. Онша көп демес, аз демес, орташа, бірақ бұл әлі бастамасы деп ойлаймын. Жалпы сол байқаулардың біріне тоқталып кетсеңіз, жаңа айтып жатсыз, әлем деңгейінде ұйымдастырылған байқауда өнер көрсеттім деп, соңғы сол бір байқауды айта кетсеңіз, қандай байқау, кімдер қатысты деген сияқты? Ол кезде қашықтықтан дайындалғанбыз. Пандемия уақытында? Да, пандемия уақытында. Видеоны түсіріп, сол арқылы жіберіп, солай қатысқанбыз. Ал егер айтатын болсақ, барып неткенде, онда бұл болды республикалық байқау аманат дейтін. И сол байқаудан бірінші кезеңнен өттік, ол өзі үш кезеңнен тұратын. Бірінші кезеңнен өттік, екінші кезеңнен де өттік, бірақ үшінші кезеңді бастайын дегенде пандемия уақыты болып қалды тағы. Сол ақын-ақын бастаудамыз, барлығы әлі жолдамыз деп айтады. Жалпы қай жақтарда көбінесе байқаулар өтіп жатады? Алматы, Нұр-Сұлтан қалаларында ма? Әрине, иә, қазір көбінесе Астанада шығар, өйткені Астана бұл бас қала, барлығы Қазақстанның ортасында деп айтуға болады. Барлығы көбінесе Астанада өтеді. Ал өзге елдерге барып өнер көрсеткен уақытыңыз болды ма? Егер жеке деп айтсақ, жоқ. Ал егер ансамблмен, группамен барып нетсек, болды. Қай жаққа бардыңыздар? Омска. Көршілес, иә? Көршілес елге қатысып, онда жалғыз емес, барлық группамыздың вокалдық группамен барып қатысқанбыз. Бүгінде қандай жанрда ән шырқайсыз? Классикалық тұрғыда опералық әндерді естейміз, тыңдаймыз, айтамыз. Сол жанрда көбінесе, сол жанрмен айналысамыз. Ал егер айта кетсек, өзім әртүрлі жанрда ән есте аламын. Джаз, блюз, классикалық тұрғыда. Барлық жанрдан кішкене ғана өзім алам, бойыма сіңірем, жан жақты болу үшін. Жақсы, барлық жанрды байқап көріп жатырмын дейсіз ғой өзім үшін, иә? Иә. Бірақ дегенмен қай жанр көбіне жақын? Классика, иә? Классика, әрине, классика. Өзіңіз қандай музыканы тыңдайсыз көбіне? Классикалық, джаз. Және арасында қазіргі кездегі таңылатқан эстрадалыға әншілерді арасында тыңдаймыз, бірақ көбінесе осы джазға тартады, джаз, блюз. Жақсы, қандай әншілерді сүйіп тыңдайсыз, жаңағы айтып жатырмыз қой? Мүмкін біздің өзіміздің жергілікті жаңағы әншілер болсын, немесе өзге елдің қандай тілдегі әндерді көбіне, қандай әндер сізге көбіне жақын? Опера өзі, операның отаны Италия дейді. Барлық әндер, опералық әндер Италия тілінде көп, және олар көп, және оларды айтқанда қазір. Опера жанры? Жанр, иә. Италия елінде дамыған дейсіз. Дамығандықтан көбінесе Италия тілінде болады. Сондықтан өзіме де сол айтқанын айт Италия тілінде. Үйрендіңіз бай сол тілді қазір енді кей сөздер түсінетін шығарсыз сол? Толық емес, шыны керек. Болашақта сол тілді меңгеріп алу ойда бар ма? Ойда бар. Өйткені Италия өздігінің әдемі, және менің мамандығым бойынша өте жақын тілдердің бірі боп саналады. Сонымен сізге опера жақын қой сонда? Иә, иә. Жақсы. Жалпы өнер жолында қандай шыңға жеткіңіз келеді?
Жена айтып жатырмыз, жоғары оқу орнына түсіз, одан кейін танымал болғыңыз келетін шығар, әнші ретінде. Я, өзімді әлем деңгейінде шығатын деген ойдамын, және шығарамын деген сезімдемін. Я, әлем деңгейіне өзімді жеткізу, сол, өзімді дамыту, тоқтамау. Жақсы. Ол үшін не істеу керек жаңа? Еңбектену керек, е? Еңбектенінің алдында өз ісіңді істеу керексің. Ол арқылы ештеңе қолынан келмейді адамның. Егер өз ісін сүймесе, өз мамандығын сүймесе, да ештеңе де шықпайды оның несінен. Сіз өз мамандығыңыздан ләззат аламыз дейсіз ғой, иә? Иә. Ал жалпы өзіңізді сахнада сенімді ұстайсыз ба? Иә. Сахна сыртында тұрғанда кішкене қорқыныш болады. Көрермен жалпы сізді қалай қабылдайды? Көрерменмен байланыс бар шығар енді. Сіз біраз жылдан бері сахнада жүрсіз. Иә, өйткені әншілік ол көрерменмен байланыс болу керек қой. Болады, әрине бар. Қошеметке бөленген сәтте менің дайындығым сая кеткен жоқ, не маған шапалақтап жатыр деген сияқты сезінде болады шығарсыз. Жалпы сізге өнер жолында кім бағыт-бағдар беріп, қолдап жүреді өзіңізді? Ол менің ұстазым, ең алдымен ұстазым, анашым. Әрдейім қолда көрсететін, алға жетелеп, маған өзін ойын айтып бөлісетін, сол осы екі адам. Тазым өйткені олмен үйрететін барлығына осы өлен айтуға, қалай дұрыс айтуға. Ата-анаңыз жаңа айтып жатыр, анам қолдап жүреді деп, жалпы ол кісілер қарсы болған жоқ па? Өнер жолын таңдаған кезде айтады ғой, өнер жолы қыз балаға ауыр жол деп жаңағы. Қазір енді студент болғасын мүмкін байқамайтын шығар, сертен үлкен сахнаға шығып, халық алдында өнер көрсеткенде қалай? Ата-анам қарсы болған жоқ. Олар қайсысын таңдайсың, соны қабылдаймыз деді. Қарсы емеспіз деді. Егер өзің соны сүйіп ұнатсаң, бара беруіңе болады деді. Бірақ ешқандай қарсылық былай бармайсың деген сияқты болған жоқ. Сіздің таңдауыңызды қолдады дейсіз ғой, иә? Қолдады. Қолдап үміт артты. Қазақ әндеріне келетін болсақ, қазақ әндерін шырқайсыздар ма? Қазақ әндерін шырқаймыз. Қазақша, орысша, әртүрлі тілде айтамыз. Барлық тілде айтуға болады. Әрине, орысша да бар, қазақша да айтамыз. Барлық тілдерді қосып, әртүрлі репертуарларда ән шырқаймыз. Жаңа айтып жатырмын, сен қазақ тілінде деп. Жалпы қазақстандық эстрададан кімді сүйіп тыңдайсыз сөзіңіз? Бибігүл апайды. Бибігүл Төлеген апайды. Өзім жақсы көрем, оның репертуарларындағы өлеңдерді сүйіп тыңдаймыз. Тыңдаймын өзім. Өзіңіз сол кісінің әндерін шырқап көрдіңіз бе? Шырқап, көріп, байқап көріп жатырмыз. Әлі оны жаттаудамыз, үйренудеміз. Және Күләш апайымызда бар. Оның да өлеңдерінің ақырын-ақырын шырқап бастап келіп жатырмыз. Ол кісілердің репертуары ауыр негізі, оңай репертуар емес ол кісілердің дұрыс қой. Иә, олардың биік ноталарда айту. Жастарға келетін болсақ, жас әншілерден кімді тыңдайсыз? Салтанат Ахметова дейтін Қазақстаннан шыққан опера әншісі. Ол қазір Астана операда жұмыс істейді. Сол әнші өзімі дауысымен сәйкес келетін адам деп есептеймін. Екеуміздің дауысымыз ұқсас сияқты.
тембріміз. Кімді үлгі тұтасыз өзіңіз үшін? Жастар көбінесе бір адамды үлгі тұтып, мен осындай болсам екен, немесе осы кісіден бір жақсы нәрсесін алсам екен деген сияқты. Ол Аида Гарифуллина, маған айт оның өзінің сахнада қалай ұстауы, қалай халықпен бірге ойнап жеткізуі, сол жанын өте қарап өзінің бойыма сіңірем. Сол халықпен қалай жұмыс дегені, қалай араласып, қалай жеткізгені, сол жағынан, және оның техникасы, ән айту техникасы өте күшті деп айтуға болады, өте мықты. Опера деп жатырмыз, бүгінде опера қалай дамып келеді, біздің өңірге келетін болса жалпы солтүстік Қазақстан облысында? Қазірше опера онша күшті дамып жатыр деген айта алмаймын, бірақ болашақта дамиды деген ойдамын. Өзіңіз операны алып жүресіз ғой болашақта, оқу бітіргеннен кейін сахнада қандай жанрда өлең айту ойда бар қазіргі таңда? Иә, ойыңыз өзгеруі мүмкін бір-екі жылдан кейін, бірақ қазіргі таңда қандай жанрда ән шырқаймын деген ойдасыз? Қазіргі таңда эстрадалық әндерді, қазір көбінесе эстрада дамып жатыр ғой, классикалық тұрғыдан қарағанда. Сондықтан да барлығы соған тартылады да, эстрадалық көбінесе. Ал классикалық тұрғы ол кішкене артта. Бәсеңдеу дейсіз ғой? Бәсеңдеу де, иә. Енді сұхбатымыздың соңында сізге қолқа салсам, біздің көрермендерімізге бір ән шырқап берсеңіз. Ақмаңдайлым деген әнді шырқап берсем. Жақсы. Көк майса алатаудың бүктерінде гүлтердік, жастық шақтың көктемінде. Алдығымнан арманымдай жарқ етіп ең қойнымды жеткізгендей көкте күнге ай. Айналдым ақмаңдайлым, ақалдым балтаңдайлым, жалында жас дәуренде, ұялма жан сәулемде, жақсылықтың жоқ сәулем, ерте кеші жадырашы, настаншы, еркелеші. Бәрекелді, рахмет, дауысыңыз керемет екен. Осымен бізге берілген уақыт тамам, сұхбатыңызға көптен көп рахмет. Де биік шыңдарды бағындыруға тілектеспін. Рахмет.